еліміз еуропа елдерінде жағдай мәз емес. Онсыз да қаржы дағдарысына жапа шегіп отырған Испанияда енді билеуші партия төңірегінде үлкен шу шықты. Жергілікті оппозиция премьер-министр Мариано Рахойдың отставкасын талап етіп отыр. Саясаткер мемлекет қаржысын алаяқтық жолмен иемденгені үшін айыпталуда. Бүгін испаниялық El Mundo газеті үкімет басшысымен тергеліп жатқан билеуші коалицияның қазынашысы Луис Барсенастың SMS хабарламаларын паш етті. Онда премьер-министр жемқорлықпен айналысқаны үшін қамауға алынған, өзінің әріптесіне жәрдемдесуге уәде еткен. Алайда көмекті күтіп жалыққан қазынашы Рахойды әшкерлейтін материалдарды баспасөз құралдарына берген. Құжаттар арасында хабарламалардан басқа төлеу талондары да бар. Бұл чектер билеуші партия жетекшілерінің жасырын банк шоты бар екенін дәлелдейді. Оған бизнесмендерден алынған пара аударылып тұрған.